Жарық диодты аркалар, тақырыптық шағын сәулет нысандары және мұздан жасалған мүсіндер. Облыс орталығы мереке қарсаңында айтарлықтай өзгерді. Ал орталық алаңда аналайдан мен мұндалған әсем шырша бой көтерді. Шырша шамдарын жағу салтанатына қала тұрғындары мен қонақтары келді. Жаңа жылдың басты кейіпкерлері жұртшылыққа көтеріңкі көңіл. Жаңа жылдың басты кейіпкерлері жұртшылыққа көтеріңкі көңіл күй сыйлап, қызыл жарлықтарды жаңа жыл мейрамымен құттықтады. Сондай-ақ тұрғындар жергілікті өнерпаздар әзірлеген мерекелік концертті тамашалады. Ертегі кейіпкерлері мен аниматорлар балалармен ойын ойнады. Мерекелік думанға қатысқан тұрғындар мен қала қонақтары өткелі тұрған жылға ризашылықтарын білдіріп, келе жатқан жаңа жыл мерекесіне орай ақ жарма ізгі тілектерін жаудырды. Жаңа жылда барша адамзат ауру сырқаудан аман болып өз армандарына қол жеткізгенін қалаймын. Мен үшін осы жыл ұмытылмас жарқын сәттерге толы болды. Атап айтсам, биыл үйленіп шаңырақ көтердім. Келер жылы еліміз гүлденіп, әлемде соғыс болмағанын, барлық жерде бейбітшілік орнағанын тілеймін. Жаңа жыл бәрімізге тек қызықты да қуанышты сәттер алып келсін. Хотела бы поздравить всех жителей нашего города и области. Өңірдің барлық тұрғындарын келе жатқан жаңа жыл мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Келер жылда барлығыңызға зор денсаулық, жаңа бастамаларға жетелейтін күш-жігер тілеймін. Биыл Петропавлда 7 мұз қалашығы салынды. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 2-ге көп. Ал бас және орталық алаңдағы шыршалар жанында жаңа жылдық мерекелік бағдарлама 7 қаңтарға дейін жалғаспақ.